Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға, ассаламу алейкум құрметті көрермен. Бүгінгі талдайтын мәселе жаңа шипа туралы болсын. Армысыздар жамағат, енді біз енді қазақ халқы ішінде аяқ астынан осындай бір егемендік алдық, өз бөлініп шықтық, көп нәрсені бірақ бүлдірдік те оны қайтадан орнына келтірді. Қазір енді мынау шипа туралы айтқан кезде ауырмайтын адам жоқ, баласы ауырып барлығы сыздамайтын. Мына медицина келіп тіріледі да, дәрігерлік ғылым дейді, дәрігерлік өте бір қазір жақсы дамыған дәрежесіне жетті. Оған шынымен де ол мақтанылатын тұралықтай дәреже келді. Әйтеуір оны жоққа шығаруға болмайды. Бірақ енді біздің енді көп жоғалтқан нәрсеміз мынау Құранда айтқан, мен Құраннан сендерге шипа және рахмет сүремін деген. Шипа деген яғни Құран арқылы емделу, Құран арқылы осы мына рухани қуаттарды алу. Иса пайғамбарымыз 30 күн ораза ұстап тауда жатқан екен, ашығып мына жанына рухани қуат алу керек, жанын адамды кеңейту керек, жанын өсіру керек деп сонда Ібіліске айтты, сен таста мынандай жағдайыңды, бұны қой, мен саған мына дүниенің бар байлығын берейін деп. Сонда Иса пайғамбарымыз айтқан екен, адамдар тек қана наммен ғана өмір сүрмейді, оған құдайдың сөзі де керек деп. Сол енді құдайдың сөзі мына рухани қуат бізге баста тағдырымызға жазылған. Қазақ бұл өмірге келгеннен кейін біздің ата бабаларымыз қанша біз басқа ұлтқа жаңа еліктей берейік, мейлі басқа мына ұлттың бәрін бір өнерін меңгере берейік айналып келгенде, біздің осы бұрынғы меңгеріп кеткен осы өмірден өткен ата бабаларымыз жан арқылы жеті атамыздан қуат келеді. Сол қуатты біздің тағдырымызға алла тағала өлшеп мөлшерлеп өзіміздің жасымызға қарай, өзіміздің өткен бір істеген амалымызға қарай беріліп отырады. Соны Құранда айтқан, кәпірлер аузымен алланың нұрын өлшіруді қалайды, алла бірақ сонда да нұрын тамамдайды деген. Яғни біз қанша біз құдайсызды бір тіптен құдайсыздыққа түсіп неше түрлі арсыздыққа түсе берейік, алланың бізге тағдырға мөлшеріп берген осы өзінің берген қуаты бар, соны тауысамыз. Соны тауысылғаннан кейін оны дәмдейді, яғни оны алты ауызбен байланыстырған. Алты ауыз болса ауыздағы кетеді деген. Осы жағдай енді біз енді бұл өз қазіргі жағдайда халық біздер көп хабарласып жан жақтан. Бір жағынан осы мынау айболат, мына өзің осы бейне көрініспенен таратуыңда осы оңай ыңғайлы сұраулар келіп жатыр. Келіп жатыр, көбі түсінбей жатыр. Иә, бүгінгі жағдайға біз ұзақ жүріп келдік, дайындалдық. Себебі біз қанша деген жаңа айтып кеттік, Ібіліс дүниедегі осы білім, бүкіл барлық нәрсе Ібіліспен байланысты. Ібіліс деген кезде шошып кетеді, бұны ой енді бұл мына жынмен байланысты бір болмашы. Біз енді Ібіліссіз де өмір жоқ, осы білімнің бәрі біздің жындық қуатымыздың барлық несінің бар сөз Ібіліс арқылы басқарылады да. Сондықтан жаңағы біз осындай енді теріс білімменен ойдың бәрін үнін өзгертіп, қазір мысалы нұрлы жол, нұрлы отан, бәрі нұрлы болып кетті, ал шынында келгенде нұрдың не екенін ұмытып қалдық деген. Соны отырған осы ел билеушінің өздері білмейді нұр деген. Сол нұрға қазір мұқтаждық халыққа жаппай келді. Халық әр жерге барып емделіп жатыр, әр жерде не болады қазір әңгіменің бәрі, қарасаң мына шетелден барып ота жасату керек, мына дауна дейді мынау енді сал аурулары ғой, балдардың жастайын жүйке аурумен туылып жатыр. Мынау қазіргі енді біз сол енді біз енді шетелдің бүкіл әдеттерін салттарын алғанымыз сонша, мысалы Англия басқа елдерде мысалы спирт деген ауру туралы ешқандай қорқыныш жоқ та. Басқа ауру туралы қорқыныш жоқ. Неге қорқыныш жоқ? Ол туралы мән бермейді екен да, мән бермейді. Сосын қанша халық спирттен қырылып жатыр, сосын мына бала көтермей қалу, мынау не болып қалу, мысалы ол шетелдерде бұған тіптен мән бермейді, ол тіптен жоқ сияқты ондай. Соны сол әдетті біз енді ет үйреніп кеткен. Иә, ет үйреніп кеткен. Енді соны біздің қазір ел билеушімізде осы салт келді. Қазір 16 мыңның астам жылына адамдар өз өзіне қол салады екен, оның 13 мыңы еркектер екен. Қазір кеше мына астананың өзінде 2 жасты өзіне тастап жіберіп жатыр. Енді анда санда байқаймын, осы мына сіздердің арқаларыңыз шығар, мына журналистердің кезінде түсіріп қалады, халықта қазір не болады. Сондай болмаса жалпы көп жағдайда мына ел билеушілер шығара бермейді. Осы ақпараттық біздің жүйеміз бір ретінге бағынғанда, сосын шығарғанмен де мұны ұмыту керек та, сосын халық ондай қазір қанша шығарамын деп, мейлі қазір жер сілкінді ма, о жер сілкінді дейді да, бір кешке дейін ғана ойымда жүреді да, ертең ұмытып кетеді мына дүниенің қамымен. Пәленше қазір мына қайтыс болыпты десе, бұрын бүкіл ауыл болып қайғыратын еді,
қазір сен ана көшенің басында көршіні не алса ертең ұмытып кетеді, шаруам бар жұмысым бар деп. Біз сондай барлық мына қай қасіретке де бәрін етіміз өлді қазір. Себебі оған біз енді жанашырлық, мейірімсіздік бәрі қаяқтан пайда болды. Осы мына ар-ұят жоғалтып алғаннан. Бізде мына бауырымыз, мына жалаңбас жүреміз, жалаңбас жүргеннің өзі адам мейірімсіздікке неғылады. Мына бауырдың өзі қатайып кетеді, сосын қанша бір аяушылық, мейірімсіздігін біз енді белгілі бір жүйемен, біліммен ғана болады да, ал шындан жүректен шыққан аяушылық жоқ, жүректен шыққан мейірімсіздік жоқ, мейірімшілік жоқ. Осылардың бәрі біз осы дәреге келді. Енді мына қазір қандай аурулар болсын, оған біз таңғалып қойдық. Елбасымыздың осы бір жолдауында Отан партиясында айтты ғой, біз енді болашақ басқа дейін ауыстырып аламыз деп. Біз соған дайындалдық, жүрек, бауыр керек болса, мына байлардың мына дүние болса болды. Егер жүрегің ауырса, бірден осы бірінші ақшамызды ойлаймыз да. Ақшам бар ма екен соған? Соған емделмек екен деп. Бірақ онан біздің ұмытып кеткен нәрсеміз әрбір соғысы аурудың, оның басқа бір сынақтары көбейе береді, оның жиілік өзгере береді. Ендіктен жүрек ауырғыстырғаның өзі сол жарамайтын жағдайға жетеді. Сен қандай ауру болғанмен де соны емделмейтін жағдайға кетеді. Ол туралы біз ұмытып кеттік. Қазір сол жағдай келді. Халық аласапыранға түсіріп жатыр. Қанша емделеді, артынан қайтадан өзі ауырады. Сонда қалай емделу керек? Енді бұның емделудің қазір біздерге көбісі айтады, сіздерге келейік, біз емделейік, тазарайық деп. Бұның емделудің үлкен мынау Америка ғалымдарында бұрында осындай бір жағдай бар екен, дым жазылмайтын ауруларды алып барып қолын қатталады екен, 250 000 $ ақша төлейді. Сөйтеді де қолыңыздан қатталады, өліп кетсең жауап бермейміз деп. Сөйтеді де мына денеңізге әртүрлі мына құрылғыларды өлшейтін тіркеп қойып, мына 45 градусқа адам қыздырады екен. Температура сол 40-ның соңына дейін мына адамды қызу береді екен де, сосын қайттан баяулап салқын сөгіз денеден бәрі мына тұрған жемтер, микробтар дейді, соны өліп кетеді екен. Қандай қиын болсын, сонымен адам қандай ауырғаннан да айығады дейді. Термен еттің арасында құрттай теріге өліп кетеді, сонымен адам өзі қуаты, өз қуаты өзінде енді тәнді ішкен жеген қуаттар бойына дари бастайды. Әйтпесе ана құрттар жеп жатады мінекей. Қазір аурудың себебі сол ғой, деніміздің бәрі құрттап кеткен. Біз ішпенен сыртқа шығарған қуатымыз жоғалтып жатырмыз. Содан кейін біз өзіміз ауырамыз, ана бауырға, бүйрек, біздің ағзаларымызға қуат жетпейді. Екінші, ана осыны тағы еуропалық тағамнациясын цигун деп атайды. Яғни бұны Тибеттерден шыққан адамның жеті өрісін қалыптастыру керек. Жеті өрісі айналған кезде бізде өзі сыртымызда сырттан ақпарат келдірмейтін үлкен бір неміз, өрістік неміз пайда болады, қуатымыз. Сол қуат айналып тұрған кезде біз ішіміздегі аурулар өзін өзі жана бастайды. Сырттан қуат алмағаннан кейін іштегі мынау қан айналмақ неімізге енді қанның өзі күресе бастайды. Өріс арқылы хабарланады. Осы цигун дейді, осыған қаншама мың доллар төлейді деген осы, бірақ оның өзі толық нәтиже бермей жатыр. Әлем ізденіп жатыр. Енді Алла тағала қазақ халқына осы Құраннан ем шипа деген осы кезінде ана ақбақшылық дейді. Сол ақбақшылықпенен осы қамшыдан мысалы қамшылаған кезде кейде қандай құрт болсын, ет пен теріңіз өліп кетеді. Соны деген ғылыми түрде қазір адамдар үйреніп қалған. Ғылыми түрде дәлел керек та. Соны дәлелдеуге бола ма? Дәлелдегенде біз енді осы 15 жылдық тәжірибеден тіптен ең қиыны мына шизофрения дейді ғой, онда емдік көрсетеді. Ең қиыны тұра тұр. Бүйтуге бола ма кешесі? Егер де сізге адам келді, сол деген жаңағы сахарный диабет дейік, сол сахарный диабетін результатын тапсырса ғылыми поликлиникада, сосын сізден қамшы алып, сіздің неден өтіп барып қайтадан тапсырып, соның айырмашылығын осыны мынандай жағдайда дәлелдеу керек ау. Осыны дәлелдеу керек, былай болып тұр да. Мұны мен қазір 5-6 жылдан бері жазып келе жатырмын, ғылымдарға осы ұсындым, қаншама осы сайттардың бесінде осындай біз дәлелдейік, сіздер келіңіздер, осы мына көгілдір арқылы түсіріңіздер бейнетаспаға, біз соны мына қалай болған ғылымдар мына дәрігерлік білімде оның бәрін тексерсін, сосын бізге берсін, соны өткізейік деген мен айтып келдім. Бірақ осының бірде бір тыңдалған жоқ та. Енді қазір келді де осы мына ата жолын деді де, осы кезінде қазақтың ең бір қасиетті осы қамшыдағы үйренуге талаптанғыдан бәрін қудалап, алаңсыздың кейбіреулерін айыппұл салып кәдімгі жым жылас қылды да. Қазір міне жеңіске жеттік деп отыр да, айналып келгенде қазақ өзін қай қасіретті қуаталы қожаны. Енді қараңыз енді бұны тұрадыңыз, айтыңызбұны енді мен қағидасын айтайын да. Бұл жерде қағидасын мен айтып келдім ғой, жаңа цигун дейді. Осы цигун деген өрісті мына масхабты қазірдің бәрін оны жоққа шығара алмайды. Біздің мысалы қазір
біз қалай осылай намаз оқимыз да айтамыз Аллаға жақындан. Мысалы сол қазіргі әр нәрсенің хикметі болады. Киімнің өз хикметі болады. Біз осыны дұрыс түсіндіре алмаймыз да, адам ем шипа деген бар, әр адам өзінде тұр да. Ол бірінші неге мынау? Адамның мына жарықтық қасиетіне, жарық жан цигун дейді ғой, 7 күн жол. Сосын мына иістік қасиеті, иістік қасиеті болады, сонымен бірге тағы өзінің адам оған сөзді, соның арасы сөз болу керек. Яғни жанды сөз болу керек. Үш нәрседен. Сөз, иә, сөз қуат кіру керек та. Сондықтан бұған біздің мына ана тілімізде сөйлеу, бұл біріншіден ол да ол ем болады. Мінекей ана дұрыс сөйлей білу. Сосын енді көп жағдайда осының бәрі неге бізге мына киімде тұр да. Қазір осы ел билік мына ел билік мына біздің жаулыққа өз жалаң бас жүріп осының алдында біз қазір екінің бір ауыр кез келген ауруды мысалы жаңағы айтып отқан қамшыға осыған бізге дәлдеу үшін ең бізге қиыны не болып жатыр қазір? Ең бірінші мына киіндіру болып жатыр. Киген адамдарға сен бас киім ки десең айтады мен жұмыста болмайды дейді, кие алмаймын дейді. Енді ол бас киім кимегеннен кейін ол ем болмайды. Бұл қандай не қалмен болмайды. Өйткені ана өз ішін өзіне алу керек. Сондықтан ол дәрет алып жүрмесе, киімділмесе, әйелдер етегін жаумаса, аяғында мәсіқ не болмаса, онда ол ем болмайды. Бізге бір келді әйел, дізесін өзі профессор әйел екен көп, күйеу алып келді, дізесінен дізесі ұстап қалған, енді соған ота жасап, дізесін ашу керек, сөйтіп ішін цементтеп қоямыз дейді, ішінде іріңді алу керек дейді, сүйек ішін іріңдеп кеткен ғой. Соған енді оған 5000-ден 10000 доллар ақшасы жоқ, күйеу біздерге алып келді. Сонда шамалы бір 30-40 километрдей жер ғой енді біздің. Соған балдар есептеген екен, бір жарты сағат жүріп келді екен. Ана өз жаймен бас алмайды да. Сол соның енді біздің ем неден болды? Біздің талап қойдық. Бірінші орамал тартасың. Орамалын тастамайсың. Жылы денеңді жылы ұстайсың, екі қабат кинесің, аяққа мәсі кинесің, дәретпен жүресің деп. Ондай болмаса ем жоқ деп. Сонымен амал жоқ көнді жаңа әйел. Көнді бір 40 күннің ішінде ана айыл бізбен бірге қазортқа жаяу шықты өзі. Күйеу бірге алып жүрді, көрді, жүгіріп кетті. Бірақ сөйтіп жүрген кезде, кейіннен біздің кеткеннен кейін орамал тастаған, тағынды қараңында барған кезде айтты. Ой, сен керек ме? Бір Қытайдан профессор, академик келіп жатыр. Ана бір шөп ішесің де, сонымен керемет болып кетесің де, сол шөп ішкенде аяқ қайтадан ұстап қалды. Көрдің бе? Осындай көп жағдайда не де бұл осы біздің ел билігі үшін біздің қазақ осы ар ұятсыздық қазақ дәстүріне ұстанбай салтымыздан бүкіл аурудың бәрі кілт сонда тұр. Сондықтан бірінші халыққа әуелі қандай ауру болсын, мейлі қандай ауру болсын, бірінші мынау дәретпен киімді үйрету керек та. Қандай ауру болсын, әуелі дәретпен киім болмай, сен мейлі қандай жағдайда болсын, мейлі медицинаға бар басқа жағдай бол, бұл жазылмайды. Көбісі не болады? Енді тағы мынандай. Өткенде енді сіз енді жаңа бір басы осы мен оны айтып кетейін, құрметті көрермен, өзімнің бір танысым бар, енді аты жөнін айтпаймын, өйткені Қазақстанға белгілі азамат, профессор, соның басына операция жасады. Операция жасап, қазір деген қал жағдайы қиындау жағдайда, яғни тілі шықпай, қазір деген паралич болып коляскада отырған адам. Соны сізге алып келдім мен деген, соның атын жазып Құраннан сұраттырдық. Сонда сіз айттыңыз, бұл адамға ем түсіп тұр, бұл адам жақсы болып кетеді деп. Өйткені деген, ары қарай өзіңіз айтсаңыз. Енді бұны мен енді бір Құрдан бір айтпаймын, өйткені бұл біздің тәрбиемізден өтті. Осындай инсульт дейді, бастағы не дейді ғой, осындай жағдаймен гематома дейді, осыны барып біз бірталай тәжірибені өткіздік. Енді бұл тәжірибені өткізген енді ауру адамды сен оған сен дәрет ал деп, ол мүгедек болып қалды ғой, сен оған басқа қыл деп сен оған ешқандай да тапсырма бере алмайсың. Сондықтан енді ол ауруға қазір біздер бар болған дем салып болғанмен қайта ауруын қоздырып жібереміз да, ол таба болмайды. Сондықтан бұның көп жағдайда бұндай тәсілі біз не істейміз? Бірінші мынау ең жақын адам кім? Әйелі ме? Еркек болса әйелі, әйел болса сен әуелі сен баста. Сен мына тазар, сен осындай орынның ем қамшыдан өт тазар деймін. Соны көп түсінбейді, неге деймін? Сен арқылы Алла тағала деймін ғой. Өйткені біз екі жарты бір күн әйелмен бірміз. Сол сияқты баласы, сондай өзі мынау жақын адам. Иә, жақын адамы сол ақпаратты ғана қуат киетін есігін ашу керек та. Сосын ол дәретпен тамақ болу керек, таза тамақ жеу керек. Осындай қағидаларды біз орындата алмаймыз да, көбісі ол дүниеге кетіп келіп жатыр. Енді жақындағына дәл сондай, онан да үлкен кісі, 80 келген кісі сондай бас ауруымен түсті. Бірақ ол кісі бұрыннан намазы бар, ол кісінің бұрыннан былай жақсы өзінің амалдары бар. Бірақ оның енді балдары, немерелері бәрі айналып келгенде
осы ата жолын өткен, біздің алдымыздан өткен бір қызы бізді осы бізбен бірге жұмыс істейді. Сол арқылы оған дем салып, мен ауруханаға барып дем салдым. Қазір енді бұл жаңа көрдіңіз осы жерде шауып жүр мінекей. Сонда ол әлі 80-ге келген, анау енді әлі жас қой. Сонда осындай жағдайлар қазір халық арасында көп болады. Бұны енді не? Бұны біздің ғана ақпараттық жүйеде теріс қарай не қылады? Бұл теріс қарай уағыздайды да бұл. Сосын мына дін масхабтарымыз, осы имамдарымыз бәрі өздері жақсы киінгенмен де, бірақ осыдан мына өрістің ем шипа болатын, осыдан мынау намаз арқылы қазір жалаң бас болады, қалай болса жалаң аяқ, осы жаңа құдалап отыр ғой анау шалбарын түріп не алады деп. Енді осыны заң түрінде ол тыйым салып отыр да, біз қазаққа жат деген. Осының бәрі ақымақтық та. Адам құдалаған сайын қайта оған өзінің анау дұрыстығын бекіте түсеміз біз жындыларға. Керінше бұнымыз медицина тұрғысында, біздің мына осы білім тұрғысында қалыпқа байтуымыз керек. Мына киімнің өзі, мысалы, жалаңбас оқыған намазды ясауымыз ғапылдық деген. Яғни жалаңбас жүріп сен намаз оқисың да, сөйте жүрін керісінше сен ауруға шығасың. Себебі неге? Сен намаз оқымаған кезде саған нұр келмейтін еді, оны алмайтын едің. Енді сен намазға ниеттендің, Алланың нұрын алуға ниеттендің, сөйтіп жүресің, тағы жалаңбас жүресің. Көз сөйтіп жалаңбас жүргеннен кейін сенің оның нұрдың орнына соны аңдып тұр, соны әбілеспен қоса қара нәрсе жүрекке кіріп алады. Мен сен осындай жалаң аяқ жүріп намаз оқудан, жалаң аяқ жүріп білек қалай осылай жүруден біздің жүректеріміз керісінше қатайып жатыр, бітеліп жатыр. Біздің балдарымыздың қазіргі намазхандарын көресең, мына ата дәстүріне деген қаталдық, атар неше түрлі бір озбырлық қайтадан шығып жатыр. Осылардың бәрі біз қарапайым ғана мына осы дұрыс әдепті меңгермеуден, мәдениеттіліктен. Яғни ұлтшылдық жоқ бізде. Ұлтшылдық дегенді мына атың қазақшылардың ұлтшылдық деген біздің мәдениетімізде тұр. Сондықтан осыны мына әуел дін істері министрі әуел өзінен бастаса екен да соны. Кешіріңіз, мына дін министрлігіне алдында кіреміз деп бір әңгіме айтып едік қой. Соған кірмедік, кірмеген себебін айтып кетсеңіз. Сіз оған енді аруақтар тыйым салды, себебі қазір қоя тұр деп тұр. Мына қазір үлкен арқылы. Құран арқылы сұрағанда. Өйткені қазір аруақ десеңіз олар деген ой аруақ емес. Енді себебі аруақ десең олар неге? Өйткені ол білім жоқтан, ғылымсыздықтан. Қазір дін министрлігінде ғылым жоқ. Яғни масхабта олар Құраннан сұрапты. Масхабта тұратыңыздар. Масхабта ғылым жоқ. Біздің ел билеуші мына ғылым білім министрінде ғылым жоқ. Себебі неге? Ғылым қайдан пайда болады? Ғылым деген Алланың өзінен пайда болады. Ғылым Алланың өзі арқылы пайда болады. Ғылым деген ғылым бар жерде иман да болады. Ғылым иман болып келеді. Егер де иман болған кезде адамда мына саналық қуат дейді, қазір рухани жан, саналық қуат пайда болады. Ғылымның жоқтығы, ғылыммен жүрген адам да өзі ақыл болады. Ғылыммен алғанда мына жаратылыстың, мына ғылым деген не? Біздің жаратылыс қазір білмейтін, түсінбейтін құпиялар біз жүрегімізге, мына 700 чакра бар, жүрегімізге 200 чакра соған жазылады. Ғылым деген сол. Ал енді қазір біз ғылымды айтамыз, білім дейміз. Осы ақымақтық. Енді ғылым жоқтықтан қазір көрдіңіз ба? Мынандай жүйе. Құранның басынан аяғына дейін сендер бұны қосты өздеріңе дейінгі Мұхаммед пайғамбарымыздан бастап, яғни оған кейін, онан кейін елшілерге, пайғамбарлардың түскен кітаптарына бәрін иман келдік деп айтыңдар дейді. Жалпы бүкіл мына жаратылыстағы келген жақсылық қасиеттерді періштелер оның бәрін жоққа шығаруға болмайды. Солардың бәрін иман келтіру деген сөз қуатпен жалғану. Қалай келтіресің? Яғни соған қуат қосасың. Қуат қосу керек. Сонда барып ол иман болып өзіңе ғылым болып жауап келеді. Сол сендерді де біз жараттық дейді. Біз сендерге де тура жол көрсетуіміз дейді. Сендерді біз қараңғылықтан жарыққа шығарамыз дейді. Сендерге біз нәсіп береміз дейді. Сендерге біз шифа береміз дейді. Құранның басынан аяғына солай айтты. Яғни біз деген не? Көп. Көп. Көп деген сөзді біз деп атайды. Яғни бізден ақыретке өткен біздің ата-аналарымыз біздерден осы жер бетіндегі мираттан халықтан әлдеқайда, әлде неше, әлде мүмкін 100 мың есе зар көп. Біз адам атаны білмейміз қанша өтті. Солардың бәрін тазарған Құдайдың алдына өткендердің біз болып есептеледі. Сондықтан азшылық көпшілікке бағынады Құдайдың қағидасы. Біз көпке бағынуымыз керек. Біз енді қазір керінше не істейміз? Керінше біз көпшілік, осы тіршілік егесі бізді көппіз, біз азшылыққа бағынамыз. Ана имам оқып келді бір жерден, 16-та ел билік сайлады. Қазір енді ел билік дінісін сайлап отыр. Яғни көпті дұрыс дүниесінде ғана ол жарамды. Дүние байлықта біз бәріміз бірдей мына қазынаға таласып оның бәрін бөліпші, оның бәрін оны белгілі бір адамдар ғана атқару керек, басқару керек дүниесінде. Дүниесінде ашылыққа көпшілік бағыну керек.
қашанда ол біздің кезінде қазақтардың байлары осы бүкіл нені басқарып отырған, әл-қуат сол арқылы халықты не отырған. Бірақ дінде ешқашанда мына ол байлар басқармаған. Дінде басқан ешқашанда қандар басқармаған. А дінде көпшіліктің арасынан осы халықтың өзін сайлаған қожалар болған. Халқын сойлаған өзің олар не бұрынғы қожаларымыз қазір біздің имамдар сияқты емес. Имамдарымыз қазір білімге бағынатын болса, бұрынғы қожаларымыз Құдайға бағынған. Яғни көпке бағынған. Әруақтың айтқан қазір әруақты шошып кетеді. Әруақ деген сол көптің аты емес па? Әруақ деген осы бүкіл барлық адамзаттың жиналған жандық, рухтық қуаттың жиынтығын әруақ деп атайды ғой. Сон әруақ дегеннен кейін онда кәдімгі ол кімнің әруағы? Онда не жоқ та, әңгі жоқ. Әруақ болды жалпы Алланың құдірет қолы. Соған бағыну керек. Біз осы әруақ арқылы басқарғанымызды қазір керісінше біз әруақты Құраннан сұрайсыз. Иә, Құраннан сұраймыз. Сол әруақтар жауап береді. Ал қазіргі біздің қасіретіміз, қай қасіретіміз өзі біздің елбасымыз Құдайды басқарғысы келіп отыр. Дін министрін тағайындап қойды. Бүгінгі арада кеше енді рухани жаңғыру сананы сендерге деген білім арқылы мен яна аз ғана топ ел билеушілер, аз ғана топ шығармашы өкілдер осылар халыққа енді сені сананы қалай меңгеруді үйрету керек. Көрсету керек болды да мінекей. Сендер мына тарих мына біздің жазып бергендерді оқисың, біздің мына көрсеткенімізді жүресің деген. Мына осының бәрі біздің қай қасірет болып